Қош келдіңіздер, сұлу сымбатты ханымдар. Сіздермен Фируза Мырзаева, косметолог маман. Бүгін сіздерге бетті жұмсартатын, нәрлендіретін, жасартатын, сәбидің терісінде мамық, жып-жылтыр ететін, әжімін тартатын өте керемет универсалды маска, крем көрсетпекшімін. Видеоның соңына дейін көріп, міндетті түрде жасап нәтижесін көріңіздер. Бізге қажет болады алоэ гелі. Алоэ гелінен бір шай қасық қажет болады ханымдар. Алоэның таза өзін алсаңыздар да болады гүлінен. Бұл үшін оны 14 күндей холодильникте орап, сақтап, сосын барып шырынын аламыз. Ал мен қазір магазиннің алоэ гелін алып жатырмын, бір шай қасық, және де бізге жарты шай қасық пантенол кремі қажет болады. Пантенол кремі кез келген аптекадан табуға болады. Одан жарты шай қасық қосамыз. Және де бадам майы қажет болады ханымдар. Бадам майы жайында мен алдын видеоларда айтқан болатынмын. Бетке өте теңдессіз, ең керемет майлардың бірі, бетке беретін пайдасы өте көп. Одан кейін бір эфир майын қосамын, ол апельсин майы, витамин С білесіздер, бетке өте қажетті қышқылдардың бірі, сондықтан витамин С. Бір ғана тамшы апельсин майын қосамыз. Барлығын араластырып, тазартылған бетімізге бірінші аллергия тест жасап, аллергия тесті қалай жасаймыз? Кішкене білегімізге мойынға жағып, 15-20 минут күтеміз. Егер ашу, қышу, қызару сезімі болмаса, бұл маска сізге келе береді. Одан кейін бетімізді жақсылап жуып, палкамен, тоникпен сүртіп, маскамызды жағамыз, көз айналасына жақсаңыздар да болады. Одан кейін 15-20 минут күтіп, жылы сумен жуып тастаймыз. Бұл маскадан кейін кішкене крем жағып қоямыз. Түнгі уақытта жасауға кеңес беремін. Ертең азанғы уақытта көшеге шығатын болсаңыздар, SPF жағып шығыңыздар, өйткені SPF қысы жазы бізге қажетті кремдердің бірі. Ол бізді күннен сәулесінің зиянды радиациясынан қорғайтын болады. Бұл масканы аптада бір рет, егер бетіңіз қатты құрғақ қабыршықтанып кете беретін болса, 2 рет жасауға болады. Міндетті түрде жасап көріңіздер ханымдар, сіздерге ұнайтындар, шын жүректен сенімдімін. Нәтижесімен бөлісіңіздер, менің каналыма тіркеліңіздер, лайк басып, комментария қалдырып, барынша қолдау білдіріңіздер. Алда бұдан да нәтижелі, керемет, кәсіби сіздерге маскалар түсіретін боламын. Сіздермен болған Фируза Мырзаева.